Құрметті әріптестер, маған күніне кемінде бір сообщение келеді осы педагогия туралы. Яғни педагогикалық идеялар панорамасы байқауының нәтижесі қашан шығады деген сұрақ күніне кемінде бір рет қойылады, немесе одан да көп қойылады. Енді барлығыңызға ортақ жауап бере кетейін деп ойлап отырмын. Қараймыз, өңірлік кезеңі 2 наурыз - 5 қазан. Яғни бізде 2 наурыздан олар өтінімді жинады, заявкан басталды, және бізде 8 шілдеге дейін жалғасты. Енді бізге 5 қазанға дейін барлық жауаптар шығып қояды деп сайтта сондай хабарландыру тұр. Екінші кезең ол бізде республикалық кезең. 6 қазан - 25 желтоқсан аралығы. Яғни республикалық кезең материалдарының барлығын осы уақыт аралығында жинап және нәтижесін шығарып қояды деп тұр. Хаттамалары барлығы шығып қояды. Келесі кезең бізде марапаттау, ол 19 желтоқсан. Яғни республикалық кезеңнің марапаттауы желтоқсан айының 19 күні болады, құрметті әріптестер. Пока ешкімге ешқандай нәтиже шыққан жоқ. Нәтижелер бөлімін басқан кезде бізде осындай не ғана шығып тұр. Сол, рахмет әріптестер, нәтиже күтіп жүрген әріптестер, осы видеоны бөлісіп қойыңыздар, тіркеліп қойыңыздар.